Ақтауда 800 мыңнан астам қорап контрабандалық темекі тәркіленді. Заңсыз тауар Иран мемлекетінен Ақтауға теңіз порты арқылы жеткізілген. Тасымалдау құжаттарында жарық диоды шамдар деп жазылып тұрған. Алайда тексеріс кезінде контейнерге шет елде өндірілген темекі тиелгені анықталды. Тауар вьетнамдық компаниядан алматылық жеке кәсіпкерге жіберіліпті. Алдын ала есеп бойынша мемлекетке 300 миллион теңге шығын келтірілді. Осы дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалып, қазір тергеу басталды.